января 2017 году произошло этот инцидент, инсценировка демонстративным шантажем поведения Балабек Байтурсин Муратович. И когда его повели, полностью обследовали, вот, пожалуйста, документ, выписка из приказа военно-клинического госпиталя 254. В этом документе пишут, что у органов не выявлено, то есть никаких каких-то дефектов при медицинском осмотре военнослужащего не обнаружили. То есть там какие-то следы от удушения, так будем говорить, ничего не обнаружили. Здесь этот документ полностью соответствует. Исходя из этого документа уже было понятно, что идет инсценировка демонстративного шантажа поведения Балабека. Но несмотря на это, военно-следственное управление, это первый уже документ, он должен был сразу дело прекратить за отсутствие состава преступления, происшествия. Но они начали дело доводить до конца, чтобы обязательно меня осудить, посадить не посадить, но чтобы я остался без пенсии, чтобы меня с государственной квартиры выгнали меня, вот это все препятствовали так, чтобы отомстили за прошлое. Алматы қаласының құрлық әскерлерінің әскери институтында оқыған курсант Балабек өзінің оқытушысын подполковник Қабденов Айдарды өлімге итерді деген айыппен арыз түсіргені туралы алдыңғы факт-чекинг азаматтық журналист YouTube каналының бірінші бөлімде номерной тақырыбында айтылып кеткен. Журналистік зерттеуімізді жүргізе отырып, Балабектің асылып ес түсіндігіне құлап қалғанмын деп айтқан сөздері мен осы жерде салынған видеоматериалдарда тергеушіге берген ақпараттарының бәрі жоққа шыққаны туралы медициналық сараптаманың анықтамасы бойынша жазылып кеткен. Балабектің мойнында ешқандай іс болмағаны, сонымен қатар ешқандай ісіктің жоқтығы туралы да айтылып кеткен. Әскери тергеуші бөлімінің тергеушілері бұл сараптамаға қарамай істі ары қарай жалғастыра сотқа істі өткізіп жіберген. Тергеу барысында бірнеше рет ең басындағы істің жүргізіліп жатқандағы Балабектің тергеушіге берген ақпаратында курсанттардың жуынатын жеріндегі трубаға бірінші іш белбеуді 2 рет байлап, сонан соң байланған белбеуге басын кіргізіп, түссіз құлағаны туралы айта кеткен. Санитарлық бөлімге түскен Балабектің тергеу барысындағы айтылып кеткен сөздерінің бірінде мойын аймағында қызару болды, бетімнің сол жағында бет сүйегі аймағында ісіну пайда болды деген ақпараттарды оқи кеттік. Сонан соң Балабек сол айтылған сөздерін көрсеткен кезде берген ақпараты бойынша трубаға байланған іш белбеуге басы сыймайтынын көргеннен кейін қайтадан тергеу барысында алдыңғы айтқан сөздерінен бас тартып, басқалай сөздерін өзгерткен. Вы пальцем можете показать, какой предметной части трубы вы привязывали к ноге? Подумаю, что это руку. Пусть рука доставала так. Накладывался на расстоянии 37 сантиметров от переборки. Когда я валял, завязал, тогда рука доставала на эту сторону. Так, потом вы руки опустили, да? Да. Так, вопросы как там падал, меня интересуют вопросы. Как падали, вы помните? Руками стали такие возглавлять. Да. Она не помогла. Потом я таким образом спинал перегару. Потом, не знаю, очнулся рядом со мной старший лейтенант. Все, слезайте. Как на видео здесь. Теперь минутку сюда подойдите. Вопрос старшему лейтенанту, когда вы его зададите, какого? Рядом стоит. Когда вы обнаружили курсанта Балабека, когда пришли в помещение, как он располагался? Давайте на курсанте напишу, чтобы он Да, показал. можно на одном из курсов. Курсант, позовите, пожалуйста. Сюда! Не пускай тоже на курсанта. Да, сейчас нет, одевать не будем, просто положим, как где прятка была, где после. Тоже ремень покажет и ремень находится. Пиджак. Вы набраться. Примерно накинь или что? Давай. Накинь. Просто накинь. Не затягивай, просто накинь на голову лучше. Так, чтобы положение пряжки было. Пряжки Все вот нормально.
То есть вам показать, как непосредственно курсант говорит. Да. На таком расстоянии, может быть, чуть ближе или чуть дальше, левее, правее. Я знаю, что с этой стороны подошел. Вот так. Так, Подождите, смотрите, вы скажите, как лежал Рустам Балабек? В каком положении? Он был затянут, не затянут, как ремень находился? Сильно не затягивает, что Да, просто положение пряжки и положение. Я не знаю, как она была в атаке, потому что уже в адреналине пришел, взял, подкинул, повернул его, Как показывай, прямо как все это было. повернул, взял, ударился по ну, вот так расток, по ноге ударил. Пошел, поначалу, туда поздал. Так, Ладно. секундочку, а занавеска где Занавеска, скажите, где занавеска? Вот это же получается. Я походу. Или ближе, да, дальше. Давайте поясним. Где она лежала? Вот здесь. Так, вопрос еще есть? Спасибо. Вы когда висели, не помните, когда отломалась, то есть в этот момент уже все? Вопрос, Владимир. Вы когда падали, помните, как падали? Как вы падали? Вот сейчас вот Кадылов говорит, что он вот так вас нашел. А вы помните, как вы падали? Я не помню, как папа на год не помню. А вы когда очнулись, кто рядом находился? Когда очнулся, старший лейтенант Кадыров и старший лейтенант Сырский. А ремень где у вас был? На шее был? А кто ремень снял? Я не помню. Может, я снял, может, кто-то снял. Это такой момент. Я точно помню, что я подкинул это. И, может, она я оторвала, может, там осталось. Так, какие-то вопросы у вас еще сколько будут? Часть. Для воссоздания. Все, в принципе, все понятно. Все, мы закончили. Ну, все на этом, естественно, слышали, видеозапись к постановлению. А как это было видеозапись? Чему у нас получается? Ну, воспроизведением ситуации полностью. Все, участники заявления ходатайства имеются у вас? Ситуация у вас какие-то движения? Так, потерпевший, потом скажите, вот этот вот ремень, да, который непосредственно вот был изъят с места происшествия, скажите, данный ремень вообще на этом ремне был совершен? Вы лишь смотрите внимательно, или какой был не другой ремень? А он такой же был, да, примерно? Такой же был. Но другой был, да? Так, а вам на лицо, когда кто-нибудь воду брызнул вот на лицо, сюда встаньте, пожалуйста. Нет. Брызгали воду, чувство, когда прыгали в голове. Да. Кто брызнул? Я. Или что за сырский? Они воду брызгали, да? А здесь вода на полу была? Пол сухой, мокрый. Влажный. Вы не помните? Я не помню. Вы помните, вода в пол был мокрый, это что? Ну, постоянно центр лежал. Ладно, все, у меня вопрос нет, что у вас все на это нельзя записывать. Время хватает. 11 часов 20 минут. Представлена конструкция, в принципе, не фиксирована. Стенки вот этих вот перегородок, они имеют подвижность. Имеют определенную подвижность. При этом подвижность, если учитывать в том состоянии, как она есть, до 3-4 сантиметров.
Нет, ну легко приложиться, нет документов. Я перезвоню 4. Так, подвижность стен сколько я смотрел? До 4 сантиметров. У меня к вам вопрос. Просто вопрос, да, небольшой. Можно ли, да, вот, когда вот находиться в висячем положении здесь, да, в повешенном состоянии, да, человеку, и она может, эта труба, выйдет, ну, как бы, соскочить с того крепления? С учетом показаний Балабек, что когда он находился в состоянии подвешенного, нагрузка на трубу оказывалась. Вот также он показал, что толкал руками и ногами эти перегородки, учитывая подвижности, труба теоретически могла выскочить с места своего крепления, если она не была там плотно закреплена. Медициналық сараптаманы оқи отырып, егер Балабек асылып қалған жағдайда тіләсті сүйегі сынып кетер еді. Была бы сломана подъязычная кость. Ес-түссіз жатар еді. Санитарлық бөлімшеге өз аяғымен бара алмайтында байқалған. Балабектің әскери тергеуші Күзембаев Алмас пен сарапшыларға оқиғаның мән-жайын айтып жатқандағы көрсетілімде анықтай тыңдай кетсеңіздер, тергеуші Балабекке сонан соң қолыңды төмен түсірдің ғой деп айта кетті. Бұл жерде тергеуші жағынан тек сұрақтар туындау керектігі екендігі, ал Балабек болса сол қойылған сұрақтарға жауаппен болған оқиғаны өзі көрсету керектігін айта кете, оқиға болған жерде Балабек пен сол жердің курсанттары ғана мән-жайды білу қажет екендігін ескере кетейік. Шомылатын жердің жанында 1 метрлік жерде әжетхана орналасқан жерге куәгер Қадылов әжетханадан шығып келе жатқанда шомылатын жердің есігі ашық тұрғанын көріп, Балабектің жерде жатқанын көре кіре келіп, бетінен 1-2 шапалақ тартып кеудесінен ұрғаннан кейін Балабек көзін ашып санитарлық пунктке жөнеле кеткен. Сот барысында куәгер болған Қадылов әжетханаға бара жатқанда болған оқиға орнының есігі жабық болғанын айта кеткен. Оқиға орнынан барған подполковник Капенов Айдар салмағы 120 килограмм бола тұра, сол жердегі трубаға бар күшімен тартылса да трубаның қабырғадан босамағанын да көре кете, салмағы 63 килограмм болған Балабектің айтуынша, асылған уақытта трубаның қабырғадан босап кетіп, жерге құлай кеткен. Қолымызға түскен құжаттармен таныса отырып, тергеу барысында көп кемшіліктерінің бар екендігін байқай кеттік. История болезни, что где-то, что он на 1-м курсе, на 2-м курсе, на 3-м курсе постоянно лежал в военно-клиническом госпитале. То есть, конечно, он не будет проходить программу. Почему он лежал постоянно? Постоянно болел. Исходя из того, что он лежал в военно-клиническом госпитале, у него выявили болезнь, связанная с сердцем. Это у него было рожденное. А как он сюда поступил? Это большой вопрос. Но все-таки он с каждым разом постоянно обучался, как-то сдавал экзамены и переходил на другие курсы. А с таким болезнью, как они могут попасть на эту учебу? А вообще медицинский осмотр где проходит, прежде чем поступать? Это вина, в первую очередь, где он призывался в военкомате Южно-Казахстанской области. Вторая вина – это здесь в военном институте при поступлении института. Здесь проводится, опять же, военная врачебная комиссия. Здесь он, получается, мое мнение, мои доводы, купил врачей, это мои доводы, я могу так сказать. Иначе с таким диагнозом он не должен сюда поступить. Как он сделал, договорился, как говорится. Но залез в это учебное заведение. В его же показаниях здесь написано, что он хотел, через 3-й раз он поступил. 3 раза он поступал, получается. 1990 жылдан бастап осы сот сараптамасы саласында жұмыс істеймін. Жоғарыда квалификационный категориям бар. 30 жыл маман істеп жатырмын. Көп жылдар 27 жыл Алматы қалалық сараптама, сот медицина сараптамасы үшін 9 жылында директордық сараптама жөнінде орынбасары болып жұмыс істеймін. Көп жылдарда осы мен күрделі бөлімдерді істеп, күрделі сараптамаларын жасап, сол жерде председатель болып келген.
істеп жатқан қазір 3 жыл ма 4 жылға кетті мен республикалық сот сағаттар палатасында істеймін Алматы бойынша филиалдікі медицина жөнінде орынбасар болып жұмыс істеймін лицензиям бар сот медицина сараптамасы жүргізетінде. Я хорошо знаком с этим делом. Я изучал все предыдущие судебно-медицинские экспертизы, первичную судебно-медицинскую экспертизу, где в вероятной форме было допущено о возможности факта прерванной механической асфиксии. То есть это, конечно, необоснованный вывод, потому что эксперт сам же подтверждает, что никаких следов травмы, последствий, сдавления шеи в медицинских документах не имеется. Он экспертизу проводил через 3 месяца после событий. И также непосредственно у Балабека этих повреждений не обнаружено. Но тем не менее, с учетом поставленных вопросов следователя, он в вероятной форме допускает, что могла быть прервана механическая асфиксия. Это, конечно, неправильно, потому что нигде никаких медицинских, также судебно-медицинских признаков о том, что у Балабека было сдавление шеи, не имеется. Кроме как его показаний, непосредственно его показаний, что якобы он сознание терял. А как подтвердить, что он сознание терял? Таким образом, любой человек может также инсценировать. Вот я пойду, я скажу, сознание потерял. А что это будет объективно, это не объективно. И потом, якобы, что у него голос пропал. Это тоже, конечно, очень сомнительно, потому что для того, чтобы голос пропасть, должно быть повреждение хрящей гортани, связок, голосовых связок. А чтобы они повредиться, должны же снаружи, в области шеи, должны быть какие-то повреждения, потому что было сдавление шеи. Этих моментов нет. Поэтому все вот эти выводы, даже пусть они будут вероятны, пусть даже предполагаемы, они не являются судебно-медицинским признаком или каким-то свидетельством о том, что у Балабека был факт попытки к повешению. тілі асты сүйегі дейді ғой подъязычный кость. Анау асылған уақытта сол жағы подъязычный кості сынып кетуі мүмкін деген туралы медициналық сараптамада жазылып кеткен. Сол туралы түсініктеме бере кетіңізші. Да, допустим, действительно, сонда факт болған кезде, адам асылған кезде, он қысылған жіппен ол петля дейді ғой, кәдімгі случай солдат кигенде. Ол қысқан кезде, кейде сынады, подъязычный кость сынады, хрящи гортани дейді, олар сынады. Сондай бір последствия даже Балабек ничего этого нет, потом любой сдавление шеи, тем более когда человек пытается повеситься, оно сопровождается множественными признаками. Это в первую очередь потери сознания, в результате раздражения нервных пучков, которых в области шеи очень много, отставление крупных шейных сосудов, сонная артерия, вены сдавливаются. И это все влечет моментальную потерю сознания, а потеря сознания не так, что он потерял и через минуту пришел в себя. Нет. Это уже глубокая потеря сознания, которая влечет вплоть до мозговой комы. Я вот за 30 лет буквально 2-3 раза видел, за 30 лет 2-3 раза видел, когда, допустим, человека срезали с петли, сняли, но он находился долгое время в реанимации, без сознания, в коме. Многие из них уходили, вот через месяц он погибла девушка, тоже как якобы ее сняли, но она месяц в коме лежала. А в данном случае у него даже царапины нет, даже кровоподтека нет. Поэтому судебно-медицинские эксперты здесь все должны были сказать, что здесь не представляется возможным установить или исключить факт. Куәгер қызметкер келеді, Балабекті көріп қалады, есік ашып кіреді, кірген кезде бетінен шапалақпен 1-2 рет ұрып жібереді, кеудесінен 1-2 рет тағы да ұрады. Сол кезде Балабекті атып тұрады екен, тұрып, и ары қарай жаңа санчастың медпунктіне сол жерге кеткен. Ол тұрып адам өзі кете бере ме ары қарай жүріп? Шамасы келе ма? Жоқ. Оған жақын даже сенуге болмайды, өйткені біріншіден сот психиатрлық экспертиза
сол психиатрдың комиссиядан өзі сол балабекті характер истероидный деп грубо айтқанда истеричка деп қояды ғой бізде сондай мінез сондай характер оны біз емес оны мамандар анықтаған психиатр повторяю ол бессознательно бірақ айтып ғой бессознательно ол тек қана врач қояды он өзінің характерный клинический проявление бессознательно он не реагирует разговаривает зрачки когда он просто жатып көзін жұмып жатқан адамның бәрі бессознательный болмайды субъективный мен айттым ғой любой адам жатып алып көзін жұмып тіпті жатса оны бессознательный деп айтуға болмайды в данном случае вот такая картина и ондай мойын қысылып естің талпаған адам ешқашан шекіріп өзін демейді ол өтірік даже соны айтқанда ничем не подкреплено бір признак жоқ сол медициналық даже медициналық бір көрсетіп жоқ тек қана балабектікі өзінің айтып тұрған сөзі болды содан тағы менде тағы бір сұрағым бар тергеушілер сол уақытта өздерінің жұмыстарын қызметкерлерін сол жерде орындап тұрып неге олар балабектің өзіне мойнына жаңағы белбеуді кигізіп соны көрсетті балабектің өзінің іс-қимылдарын бәрін соны тағы да басқа қызметкердің мойнына салып жаңағы белбеуді оны да көрсетті негізі ол жерде тергеушілер жаңағы манекен дейді ғой манекенді қойып манекенге көрсету керек пе еді әлде тірі адамды алып келіп жаңағы өзін сол жерде көрсету керек пе еді сол туралы өзіңіздің оның бәрі ол қателікпен істеп тұрған адамды тірі адамды ондай көрсетуге болмайды өйткені это сопряжено с опасностью для жизни дейді ғой статистика тірі адамды өйтіп көрсетуге болмайды конечно они должны были манекен такой взять с таким же весом, как у Балабек, с таким же ростом, на таком ремне эту трубу должны были повесить, насколько он вытяжет. Он бәрі поэтому это все негативно. Бірақ ол қорытындылар ешкім мән бермейді, соған таңғалып. Өйткені оны қатты түсінбейтін бір жағдай емес. Бәрі біледі ғой асылуды өйткені ол өмірді көріп тұратын екендігін ашқан адамның енді 99% өліп кетеді ғой ондай жағдай бұл баланың ойында ғой бір сырғанғанның ісі жоқ такой серьезный енді жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой осы жұмысты 30 жыл атқарып келе жатырмыз дедіңіз иә сол 30 жылдың ішінде осындай сізде іс кездесті ма осы балабектің ісінде жоқ балабектің ісінде туралы ешқандай болмады ол да бір екі үш іс болды осы 30 жылдың ішінде бірақ олардың бәрі больницада реанимация жатқан оныкі екі жыл бір сараптама болды жас келіншек сол кесіп албаған екен бірақ есінен талып реанимацияға апарып бір ай реанимация жатыр бірақ өліп кетті өкінішке орай өліп кетті өйткені басы жарақаттанады ғой басы жарақаттанып қан жүрегін алады мұндай балабек сияқты ойынан ешқандай су секіріп тұрып кетті ондай ешқандай болмады енді ол противоречит вообще самому понятию этого процесса. Он любой сарапчи айтады ғой, любой судебный эксперт скажет, что такое асфиксия, что такое прерванная асфиксия и какие последствия, которых у Балабека ничего нет. Осталось только его показания. Енді Тахир өзіңіздің осы бүгінгі тақырып бойынша өзіңіздің қорытындыңызды бере кетсеңіз, болды сонымен аяқтаймыз. Балабек ни в одном медицинском документе, ни на его теле, никаких признаков о том, что он перенес прерванную механическую асфиксию, не имеется. Вот при таких обстоятельствах можно говорить только, я вот так думаю, что это было чисто попытка инсценировать, чтобы обратить на себя внимание с таким характером, который он установил психиатр, то есть истеричный характер, истерикоидный тип характера. То есть никаких признаков у него не имеется. Нельзя говорить о том, что у него это признак.
Если бы на самом деле это было, у него были бы серьезные последствия.